Бұл енді келешекке инвестиция, ал қазіргі өзекті мәселелердің бірі өңірлерді дамыту. Соның ішіндегі маңызды басымдық тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету. Бұл тұрғыда Қостанай облысының көрсеткіштері көңілге қонады. Орталығының өзінде 4 жылда 4 шағын аудан бой көтеріпті. Өңір тіршілігін өз көзімен көріп жүрген Мағауия Қалиевке сөз берсек. Соңғы 4 жылда Қостанайда тұрғын үй құрылысы ерекше қарқын алды. Аталған мерзімде облыс орталығында миллион шаршы метрден астам жерге үй салынып, 4 шағын аудан бой көтерді. 11 мыңнан астам отбасы жеке пәтерге ие болды. Бұл шамалап айтатын болсақ, Арқалық, Лисаков сияқты шағын қала тұрғындары баспаналы болды деген сөз. Шын жүректен құттықтаймыз. Тұңғыш президент күні қарсаңында Қостанайда нұрлы жер бағдарламасы бойынша 128 отбасына салтанатты жағдайда пәтер кілті табыс етілді. Баспаналы болғандардың арасында ерлі-зайыпты дәрігерлер Олжас пен Айына Қорғанбек те бар. Бірі хирург, екіншісі терапевт. Қуаныш иелерін алғаш болып әріптестері келіп құттықтады. Осы келген уақытында барлық жағдай жасаватыр бізге, подъемны беріватыр, ақшалай. Бүгін пәтерге ие болуатырмыз. Біз енді осындай пәтер алғанымызға өте қуаныштымыз. Бүгінде орташа табысы бар отбасыларға баспаналы болудың жолы жеңілдей түскен. Нұрлы жер, бақытты отбасы деген мемлекеттік бағдарламалардың игілігін көргендер көп. Аталған бағыт бойынша Тобыл өңірінде биыл 3500 пәтер тапсырылады. Соның тең жартысы жеңілдетілген несиеге, бір бөлігі жалға беріледі. Қостанайда биыл нұрлы жер бағдарламасы бойынша 1500 пәтер жеңілдетілген несие жүйесімен өткізіледі. Қазір облыста құрылыс қарқыны жоғары. Сондықтан мемлекеттік бағдарламаға әрбір қатысушы 10% алғашқы жарнасын жинаса, сенімді түрде баспанаға қол жеткізеді. Осындай мемлекеттік бағдарламалар өңірде құрылыс индустриясының дамуына тың серпін берді. Тұрғын үй құрылыс комбинаты, цемент зауыты сияқты бірнеше өндіріс орындары ашылды. Құрылыс материалдарының 80% өзімізде өндіріледі. Компания қарамағында 3 зауыт бар. Бірінде қиыршық тастар, екіншісінде темір бетон бұйымдары, тағы бірінде кірпіш шығарылады. Алдағы жоспарда ауқымды. Қостанайдың өзінде Береке, Қонай деген жаңадан 2 шағын аудан пайда болады. Ол аумақта 100-ден астам 5-9 қабатты үйлер салынады. Жоспар бойынша жоба 2020 жылға дейін жүзеге асуы тиіс. Биыл газ, су, жарық, жылу өткізу жұмыстары басталып та кетті. Бүгінгі күнде 19 үйдің жобалық сметалық документтер дайын болып тұр. Соның ішінен 15 үй кредиттік үйлер, 4 үй жалға беру бойынша салынады. Соған қосымша бір қабатты үйлер, екі қабатты коттеджді үйлер бір архитектурдық стильмен салуды жоспарлап отырмыз. Нұрлы жер бағдарламасы аясында бірегей сәулет стилінде жер үйлер салу жобасы алғаш Қостанай ауданының Заречный кентінде қолға алынған болатын. Бас аяғы 2 жылдың ішінде 37 гектар бос жерде коттедж үлгісіндегі үйлер қалашығы пайда болды. Енді осы бастама облыс орталығында жалғасын таппақ. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, 7 күн.